Петропавлда құқықтық тәртіп және қылмыспен күрес заңдылығын қамтамасыз ету бойынша облыстық үйлестіру кеңесінің отырысы өтті. Жиында қаралған мәселе екеу. Алғашқысы үйлестіру кеңесінің мүшелігіне Рүстем Ракишевтің қабылдануы. Ол жуырда ғана облыстық экономикалық қылмысқа және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес департаментінің басшысы болып тағайындалған болатын. Ал екінші мәселе құқық қорғау органдарында есепке алу тіркеу тәртібі жайында болды. Бұл тұрғыда құқық қорғау органдарының жұмысында әлі де болса кемшіліктер барлығы айтылды. Соның ішінде қылмыстар туралы хабарламаларды қарастыру сапасы бойынша, материалдарды тергеуге уақытылы тапсыру, қылмыстық істі қозғаудан бас тарту туралы шешімнің заңдылығы және негізділігіне баса мән берілді. Мәселен, соңғы 1,5 жылда аумақтық прокурорлар мен құқықтық статистика басқармасы 330 тексер жүргізген. Нәтижесінде 700-ден астам заң бұзушылық тіркелген. Оның ішінде 6-ауы өтініш хабарламаны, тіркемеу 43 қылмысты жасырып қалу фактілері анықталған. Бұл олқылықтар үшін 275 жауапты тұлға тиісті жазасын алған. Үшеуіне қатысты қылмыстық іс қозғалыпты. В целом, с 2010 года факты прямой нерегистрации по области снизились в 6 раз. Жалпы 2010 жылдан бастап облыста тікелей тіркемеу фактісі 6 есеге азайды. Бұл құқық қорғау органдарымен етене байланыстың арқасында. Яғни олармен бірге соңғы 1,5 жылда 50 тексеріс жұмысты сапаландыруға қатысты 12 жиын өткізілді.